14 жаска толган балаларга арналган. Армысыздар кымбатты телекөрермендер, эфирде бакыт мекеним. Ал мен барша көрермендерди бүгүнкү көктемдин керемет мерекеси Улустун улу күнү Наурыз менен куттуктагым келеди. Ар бир отбасына береке, бирлик, бакыт тилеймин. Ал бүгүн бизде студияда конакта үлгүлү, өнегелі, мерейли отбасы Жүгүнбаевтар жануясы студиямызга кош келдиңиздер. Бүгүн дәл осы мерекеде сиздердин отбасыңызды чакырганыбыз тегин эмес, өйткени сиздер нагыз казакылыктын үлгүлү отбасынын көрүнүшү ретинде өбүрлө шүбүрлө улун уяга, кызын кыяга кондурган бакыттуу отбасы ретинде чакырып отурмуз. Эндеше Саламатгин ага, сөзүмүздүн алкыссасын өзүңүздөн баштайык. Өзүңүздү көрөрмендерге тааныштыра өтсөңүз. Мен Жүгүнбаев Саламади осы отбасынын башчысымын. Жаңарып жасанатын мезгилиндеги Наурыз мерекесин барша халкымда шын жүрөктөн куттуктаймын. Мен акем 43 жылы согушка кетип, кабарсыз кетти. 6 айлык бөбөк жашымда жетим калдым. Шешем ozun akemin ağası Permenbay degen kişi ekeuwi meni men üşöw bolup kalkoz sapkozdun şığırına minip koyun bağıp şöbün şoğup jesir balanı arkalap şeşem mektep jasına deyin arkalap jektepke okuğa ıştastırdı. Sodan 68 yılı şeşem kaytıs boldu. Пәрбенбай әкемнің ағасы 66 жылы қайтыс болды. Сол қазақтың салт дәстүрі бойынша қабарсыз кеткен әкеміз жоқ. Оның шешеміз қайнағасынан бір інімді 23 жылға, бір қарындасым 29 жылға дүниеге келді. Содан ағамыз әкеміздің ағасы мен бір інім, бір қарындасым үшеуі үй шағырақ жығылып қалды. Шешеміз қайтыс болғасын, соған жағдай қиындау болды. Сол уақытта мен 10-шы класс оқып жүрдім. 10-шы класты бітіріп, 61-ші жылы медицина институтына Ақтөбеге түсіп, түсіп тұрған жерімнен жағдай хабар келіп, оқуға ары қарай оқуды жалғастыра алмадым. Жастық шағыңыз жаңағыдай соғыстан кейінгі жылдармен тұспа түс келген екен ғой, иә, қиын сәтпен. Соғысқа сол уақытта енді басқа не істейміз? Соған үйге шағырақты көтеру үшін үлкен кісі бар, мына інім қарындасым бар. Сол от жағылу керек, шағырақ көтерілу керек. Одан үйлену дейтін мақсат болды. Үйлену мақсаты үйді ұстайтын үлкен кісі әкеміз ағасын, іні мен қарындасымды бағатын бір жақсы сүйген жар, мәңгі жұп болатын, ата ененің қадірін әке шешеден үлгі алған сондай тәрбиелі қызды тап қылды Алла. Мына жолдасым Ағия, мен екеуміз тонау Портшепшек қаласында оқыдық. Мен 10 оқыдым, бұл 9 оқыды. Содан Балықбай деген әке шешесі болды, Айшқан деген мамасы. Тәрбиелі, өдегелі жел басқарған, халық басқарған, ауылда бұрын мен балықшы болған. Сол кісінің қызы тәрбиелі. Қалай сөз салдыңыз сондай жерден шыққан қызға? Мектепте бірге оқыдық қой, мен 10 оқыдым, бұл 9 оқыды. Содан өзім ұзаттым енді, осы Ағия маған жар болады өмірлік деп. Бұда сондай сезімге неғылды, сосын екеуміз осындай жағдай болды. Ол уақытта мынандай инстаграм жоқ. Не жоқ? Танысатын дейсіз ғой. Фотка.
Ondağa katçadabız koyunda. Ол вақты қат алдынан ардақты күмістен салмақты. Солай басталатын еді. Судан таза, сүттен ақ деп қатшадамыз. Соны мен дәм сезім. Сонда бұл сөзі кетер емес екен бе? Кетер емес, еде жоқ, жұмсап бағдар беріп отыратын. Ай сонда да бағамын, үлкен кісіге қараймын, мен әкешемді де бағып, тәрбие алдым деп келісім берді. Содан жақсы шүкір, сол 62-ші жылы, 22 августта отау құрдық. Ана сүйген жарымызды тауып, сол енді шарақ көтерілді, қуаныш болды. Мына бейбатта қарындасым 2-де, 59 ғой. Сосын жаңағы інім Саламат 9-да, 53, 62-ші жылы. Сол да бапам бар, бапа деп әкемнің ағасын. Сон бәріміз мінекей шаңырақ көтерді, Құдай берді деп, содан үй болдық қой, үй болу деген осы. Содан кейін кейіндегі тілегіміз Алланың берген сыйы деп, бала көрдік тәрбие, бала көрдік өмірге. Сол балдарды бірінен соң 3 жыл сайын Алланың берген сыйы балдарды бере берді. Жаңа айттым, 10 шақты балалы болдық. 5 қыз, 5 ұл, соның 2 ұлым, біреуі 1 жасында, біреуі 9 ай, 7 жасында. Алласы өзі қайтып алды. Содан 5 қыз, 3 ұлымыз өсіп. Батырана екен ғой апа. Батырана тәрбиеленіп, мына өмірдегі қоғамдағы лайықты орындарында қазір қызмет жасап жүр. Енді осындай өмір басталды енді. Шарбада болдық, жағдай оқуды оқи алмадық. Осы балдарды енді өсіріп, тәрбиелеп, осылардың айтып маңдайына шаң жумаса екен. Менің көрген қиындығымды, жетімдігімді көрмесе екен, осыларды бір жақсылап тәрбиелейік деп мына жолдасыма, жолдасымда сол екеуміз бір жерден шығып отырдық енді тәрбиеге. Аға, сөзіңіз аузыңызда, осы жерде қазір жалғастырайық. Жасыңыз 76-да, е? 77-де. 80-ге қараса да, атам керемет сүйген жарым, сүйген жарым деп отыр екен. Ендеше сүйген жарыңызға сөз берейік кезегін. Апа, өзіңіз, иә, жаңа айтып жатыр ғой енді, кетәрі болмады. Басындағы таныстықтан бастасаңыз. Қазір, отағасының айтқаны дұрыс, сонау 67-ші жылы шаңырақ құрдық. Мұнайдың атқылағанына бір жыл болған екен, мен келгесін той жасады, мұна Жетібайдың басында. Сол жерге келін болып келдім. Содан келсем үйде 2 үлкен кісі бар екен, бір кішкентай қыз бар екен. Бір бала бар екен, содан баяғы шешем, баярымыз ұзатылғанда біздің жақта ұзатып әкелдік. Ұзатып әкелдік, кілемге салып, ұзатып, жаңа әке шешеміз, жаңа тумаластарымыз бәрі бір мәшіммен келді, жүгімді әкелді, бұратылы. Сол кезде өзінде, е? Дәстүрі, солай. Сонымен келіп, жаңағы, сонын келдік, келгесінен не істейін? Мамам айтты жаңағы, Бәйімбет екен қос үйде, ағия жанау мұна кісінің үстін тек жуа бер, кірмен, суымен, сабыннан қорықпайтын зат жоқ, мұна кісінің жуа бер деді жаңағы. Бұл жуа бер деген есет екен деп, содан жаңағы, содан баяғы айтқан тек жаңағы тек үйге келдім, мұна балдарды шомылдырдым, жаңағы аталарым, атамды шомылдырдым, екі атам бар, бір атамның үйі бөлік, оның да әйелі ауруы екен, оның да бір қызы бар екен. Сонымен жаңағы сол балдардың ең тәрбиесі менің мойнымда болатын. Олады деп ойлаған жоқпын ғой енді. Өзім тек қолымнан келгенін жасай бердім. Біз ол уақытта ойлайтын ондайды білмейміз ғой. Жаспыз. Баяғы үлкен кісінде сыйлан деген көтек. Мына шаруаның барлығы маған қарап тұр екен деп ол кезде ренжіген жоқсыз. Ондай ой жоқ қой бізде. Сол жаңа атам айтқан істеймін, жаңа түйеге жаңа жабу түктесе жабу деген істей алмаймын деп айтпаймын. Түйе сау десе түйе сауамын. Сонымен бәрімен сөйтіп-сөйтіп жүріп, содан барып 65-ші жылы жаңа Күләш деген үлкен қызымды босандым, сол жылы жаңа үлкен атам қайтты, ұзақта болып ауырып жаңағы, сырқостан. Ол кісіні ақ жуып, арулап, мына Қошқар ата әулиеде жатыр. Содан кейін мына енді мына қыз, мына қайынсыңның бұда өсті, бойжетті, оқу-оқуды, бұда жақсы жерге барды, күйеуі. Сіз келгенде кішкентай болды, иә, жасы неше? 3-те, 3-те мен келгенде, 3-те. Апа дейді, маған апа дейді қазір. Өзіңіз өсірдіңіз ғой. Сонымен мына кейінгі балдарымды осы қыздың айтқаны мен апа деп кеткен маған. Мына әкесін аға дейді. Мынаның айтқаны бойынша, мына
Бейбаттан айтқан ғой жа. Сөйтіп-сөйтіп өстік жаңа қайнымызды үйлендірдік сосын жаңа 29 жасында. Ода жақсы жігіт болып өсті, еліне елі ұл болып қалына, қалқына қалаулы болып, төрт ер балалы болып, төрт баласы төрт үй. Жақсы жерден бір келіншек алдық оған да бір қыз алдық. Айттырып бір жағын өзімді айттырдым ау соны. Шоңайдың қызы. Менің туған жерім мына құйрық қолтық, мына ұшыр құйрық қолтық дейді. Ұзын сөзінде де. Қырқын серік дейді, әуелде артердің орталығы болған. Осы жерде, мына жерде құйрық деген бар, туған жерім ұшыр, сол қыра шығып кеттік қой. Мына балдарымызға ешқандай сен солайсың деп көрген жоқпыз. Барлығы осы мына екеуміздің тәртіптілігімізден бұл балдарымызда тәртіпті болып өсті. Содан жаңа күләш оқыт 5 жылдан кейін одан кейін енді ыдыс аяқ шылдырламай тұрмайды дейді бір шылдырлаған шығар анда санда арасында оны енді қашан келеді ашуды қалай жеңесіз жеңілдеу жеңілдеу біріміз күшейсек біріміз азайып басылып сыйласамыз ғой бір жағы бәсең болса бәрі де бола береді ғой көбінесе кім енді көбінесе мен кешірім сұрайды мен жаңа кешірімді боламын вообще өзім жасауым кешірімді қазір айтып тастаған мен артынан мен сөйлей беремін баяғы атам айтатын жаңағы кім кешірімді болса сол жұмаққа барады деп мына мысалы айтқан сөзіңдей жаман сөз айтсаң да жаңағы сол бойда кешірсең дейді ақ көйлектің ақ көйлекті кез келмеді ғой жазда сондай уақытта кешірсең кешірімді болады дейтін еді жаңағы атамның бір айтқан сөзі жаңағы 90-дағы атамның сонымен мен жаңағы енді ене көрген жоқпын жаңағы атамның тәрбиелері атама қарасам тіпті енді қатты сөз айтпайтын сияқты ғой бұл иә бұл бір сондай бір тәуір кісі болды тәуірдің де тәуірі оны енді расын айту керек енді мынандай енді телевизорда менің өтірік айтып отқан ештеңем жоқ онда халық таниды соны екеуміз де халқымызға қалаулы болдық елімізге елеулі болдық мына балдардың бәрін бақтық жаңағы өзіміздің әліміз келгенше апа осы жерде сөзіңіз аузыңызда негізі бір енді көрермендерге айта өтейік 8 балаңыз бар дедіңіз ғой. 8-і де жаңағындай жоғары білімді, барлығы да қазір өз орнын тең тапқан, тіпті білікті басшылық жерде е көбі. Соған қарағанда енді жаңа атам айтып отыр ғой, өзім кезінде оқымасам да дұрыс жүрдім, дұрыс тұрдым, соның барлығы осы балаларға деп, е? Сол балаларына берген соның бәрі тәлім тәрбие. Сол мына жаңағы әкесінің арқасында ғой, негізінде ол отын басында отырған мен не бітіремін мен? Е мына балдарым жаңағы киімдерін жуамын кірін жуамын сабағын оқытамын мынаны жаттамасаң бармайсың дейтін едім мына қыздарға сабаққа ол не үшін барып жүрсің жаттап мына соны барып жаттағасын бар дейтін едім сабаққа үш келін алдық әуелі жаңағы мына үлкен балам үйленді көршінің қызын алып бар жаңағы ойбай көршінің қызын алып ұят болды ғой үй арасында үй жоқ дейсіз үй арасында үй жоқ ойбай көршінің қызы керемет етті мынау алып берді бір әдемі қызды деді ішімізден содан оны той жасап ол қызды ұзатып алып одан соны 9 жылдан кейін бұл баланы жаңа бөлек шығардық одан кейін мына құдамның жаңағы қызын алып екінші балам содан сол баланы алғаннан кейін бір жылдан кейін жаңа бөлек шығарып оны да жаңағы өзенге өздері жұмыс жасап кетті одан кейінгі мына құдамның қызын құралай деген ол да бір өте бір тәртіпті бала болды өзі ағылшынша оқиды екен ағылшынша ауылдан сабақ берді қолымда 4 бала туды содан оныда жаңағы 14 жыл дегенде ана кішкене келінді алғаннан кейін оныда жаңағы той жасап қазақтың дәстүрімен оны да бөлек шығардық үш ұлыңыз бар иә сонда сіз ұлымыз бар содан ең кішкентай келінім анау ода жаңағы жап жас бала екен оны да жаңағы баяғыдай сипап айналайын сен сөйт сен бүйт деп әлгі келінге кер жорға бол балаға бұл жорға бол дегенмен жолымен бұл да қазір жақсы келін болып жұмыс жасайды қазір мына кішкентай баласы бар сонымен сөйтіп өтіп жатырмыз енді күйеу балдар да сонда енді іштерінде жаңа аяқ табақ сылдырлайды ғой сылдырлағанмен деп қойын ештеңе етпес деп бәріне де жаңағы басу айтып бәрі де өзінің күйеулері қазір тіпті өздері немере бағып отырған келін алып жаңағыдай қыз ұзатқан иә көбі немерелеріміз мына қыздарымыз мына бір қызым мына бір гүлжан деген қызым үш баласы бар еді үшеуі де келін алды үш баласы да келіншек алды оның жаңағы балдары бар немересі кеше бір келіні 8 бала туды менің өзім құтты болсын әумин менің өзім сол 8-дің сыңары едім мен сол менің тұқымыма ұқсағанда оған да бір марқайып қалдық енді керемет сондай қандай күшті күшті жаңалықтарыңыз бар екен қайынсіңлімді жаңағы үш еркек баласы бар еді бұл да жаңағы үйлі баранды үш баласы үш үй сонымен бұл да жақсы ақтаудың нағыз ортасында тұрады
Сондай, сондай енді. Тіпті керемет отбасы, апам ауыз толтырып айтарлықтай шынымен де. Мақтан мұтмаш дегім жоқ, енді бәрін әлі халық біледі. Я бақыт деген сол ғой қарағым ба. Оттың басында жаңағы осындай бейбітшілік болса, таңертең тұрғанда құдайым бүтін бекен деп, балашағам аман бекен деп Құдайдан тілек тілейміз. Бізге көп байлықтың керек емес. Осы балдарым аманса өзінің жаңағы еңбегімен күн өтіп жүргенін жақсы көреміз ғой енді иә. Үстімізге бүтін көйлек киген жоқпыз балдарымыз оқығанда. Оның әңгіменің шыны керек. Машина алған жоқпыз, үй алған жоқпыз. Сол балдардың үстіне бәрін жапсырып, осылар оқысын қатарынан кем болмасын. Жемісін алып отырсыздар иә қазір кезінде. Мен киімімде тұрып бар. Машинамда тұрып бар. Қазір осы балдар бәрін енді тауып отыр ғой енді Құдайдың бергенін. Енді оны Құдайдың бергенін білу керек адам деген. Тек мен тек ала беремін, ала беремін деген дұрыс емес. Енді осы балаларыңыздың ішінде бір әттеңай деп бір кейге айтады ғой бір бес саусақ бірдей емес деп. Ондайлар да болады ғой. Болады ма? Біз кәдімгі бір балам бар енді одан жақсы қазір жұмыста. Жақсы жұмыс жасап бізді бағып отыр мына келіншегім ау. Жақсы апа, сөзіңіз аузыңызда керемет. Енді арамызда сіздер жайлы айтады ғой, енді өздеріңіз де айтып отырсыздар, бірақ дегенмен сырт көз сыншы дейді ғой, барлығын біліп саралап отыратын арамызда құдаларыңыз бар екен. Енді мына осы жерге келіп отқан себепші мына Саламатин құда болдық 2001 жылы. Ағия мен мына менің ең үлкен тұңғыш қызым Құралай деген осыларға екінші баласына келін болып түсті. Содан бері араласамыз. Жақсы отбасы, көпті көрген, қазақшылығы жақсы, барлық балдарын оқытқан, білімді қыздар жаңа неде Шоқанов несінде доктор наук үлкен қыз бір қызым. Мына мәдени неде мына отырған Гүлжан деген теңгеде мәдени ненің мұраның бастығы Күләш деген қызы да оқыған, ода жаңа директор 19 мектепте. Одан кейінгі мына баласы құда бала, құда оқыған қазір инженер осы мұнай жөнінде. Бұлар араласымыз жақсы келгелі. Менің де балам алғашқы балам еді. Осы орыс класс бітіріп еді, осы жерге оқып бітіргенде. Осыларға барып, баламен бала табысып, құдалармен араласып кеттік. Өмірлі болды, шығыр болды, өсті. Баламен орыс қолдау еді. Орыс қолдау болғанмен де барғасын сиыр соғып, түйе соғып, үйреніп, соның бәрін өзінің пысықтығына көргендігінен. Бұған дейін де білетін бе едіңіздер, құдаңызды құда болғанға дейін? Құдаңызды құда дейін білмеймін. Мен темір жол саласында жасадым, бұл мал шаруашылығында жасаған. Соны Құдай Алла қосып тұрды осындай. Сол Құдай айтқандай мен де жетім болып өстім, уақытында бір жасында қалғанмын. Осында келіп 40 жылдан бері темір жол жұмысында жасап, жаңа балама борышта болғасын қазір дегенмен әке шеше не қылады ғой, бұл қайтер екен, қазақша орысша оқыды, сосын оның сабағын ағылшынша оқыды, сабақ беремін деп. Содан кетіп құдалармен араласымыз жақсы, үбірлі шүбірлі өскен. Ортақ немерелеріңіз, жиендеріңіз бар шығар? Иә, жиенім бар, міне жаңа Құралайдан бұда оқып жатыр, Алматыда ең үлкен жиенім. Наурызбектен өткенде келді ғой осында. Балаларың немерелерін қызғанып жатады ғой? Бес баласы бар, иә. Орысша оқыды Құралай деген осылардың келіні. Сосын жерде енді орысша оқығасын, қазақша көп білмейді ғой, не қылмайды ғой деп ойлап едік, тұңғыш солғасын еркелетіңкіреп. Бірақ 14 жыл осылардың қазір 15 жылдай қолында болды. Ұстазы жақсы ғой. Иә, рұқсат бергесін, сосын барып кетті, жаңа айтып отыр ғой, той жасап не қылып шығарып салды. Қанша жыл ұстадың сол келініңізді? 14 жыл ұстадым. Түйе сауда, қазақты салт дәстүрін бәрін 14 жыл қолымызда қызыл күрең шайды құйып Құралай деген келін. Оны өзіңіз тәрбиелеп алған шығар апам. Өзіңіз тәрбиеледі, иә. Жаңағы айтылмайды, сондай орысша айтады ғой енді, айтқанмен келеді. Еркелеу екенін білдік енді, білсек те үндеген жоқпыз. Сол жаңағы деп жақсы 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 Құралайжан Құралайжан деп. Сіз келіндердің барлығын қолыңызда ұстайсыз да сосын шығарасыз жеке? Кейін тілғасын, енді қазақтың дәстүрі солай ғой енді, адам бірге жүргенмен де бірге туғанмен де бірге жүрмек жоқ деген қазақтың дәстүрі. Жоқ, бірден шығарып жіберетіндер бар ғой, үйленгеннен кейін. Жоқ, әуелі мына келін болған жоқ. 14 жыл 15 жылдары үлкен балаңда келінді 15 жыл ұстап. Мына үлкен баламда жаңағы. Ода келін. Ода келінді тәрбиелеу керек. Үйдің мына біздің салт дәстүріміз ұстау керек. Біздің жаңа жасағанымыз ода жасау керек. Қонақ көру керек адам деген. Қонақ сыйлау керек.
Баягыда үйүмүзгө конак келип атат, кетип атат. Сенин келдиң, кеттиң демейбиз. Бар тамакты соларга беребиз, балдарыбызга кийин тура турдум деп. Сонда кыздарыбыз саат 2:00 келгенде туу бизге деген каши калмапты го дейт. Бизге кетпестигибиз, сонда оогуздар одан конактан арылмайтын болуп тургуз. Конактан арылмайбыз баягыда деген. Кырдан машина мына отагасы деген машина айдайт, содан кырдан келет коочулардын баарлыгы. Содан келип үйдөн чай ичет, тамактан жатат. Ол убакта деген конак көп болду. Казыр дым конак жок. Конак өзүңүн балдарың каладан келет. Каяк кеткен дейм? Немере шөбөрөлөр менен баарыбыз келип абыр сабыр болуп демас сайын сол. Сол балдарыбыз келет үйгө деген жана балдарыбыз келсе куанып баламыз келсе экен деп отурабыз, сагынып отурабыз кыздарды да балдарды да. Мына үлкөн кыздарым көп. Казыр эди көбү жумуш басты го энди. Жумуш басты баарына жумушу бар, немерелери бар багып аткан. Баарында уну бален түгөндө буларга нетип өкпөмүз жок го. Жаксы, арамызда тагы да сөз кезегин жаңа айттыңыз го, кайын сиңдиңиз бар экен. Агамыздын үлкөн карындасы. Биз кайын сиң демейм, үлкөн кызыңыз. Үлкөн кызыңыз. Ал энди мына бүгүн мине 22-нчи наурыз биринчиден. Наурыз мерекебиз кутту болсун дейбиз мына энди. Жаңағы бақыт мекеніне біздің Жүгенбаевтар әулеті келіп отыр. Мынау мереке оң болсын, бәрі құтты болсын деймін. Енді менің де көп айтатыным, енді мына жоқ, мына ағам мен жеңгем, менің әкем мен шешем дей. Жаңағы өзіңіз естіп отырғандай, мені 2.5-3 жасымда осы екі кісі қол ұстасып үйленді. Мен сонда құтта екенмін. Жаңағы жеңгем мен сонда жаңағы ағаш үйдің ескі құлап атқан жаман ағаш үйіміз болыпты. Соның көлі күн шуағына отырмай, көлеңкесіне отырмай, күн шуақта мені басымды қарайды екен. Басы биттеп кетіпті деп жаңағы айтқан. Білмейміз сонда. Сөйтіп-сөйтіп күндер өтіп, жаңағы апам мен шешемде болған апам бізді бағып өсіріп, екеуі мектепке апарып жетелеп, содан өсіп өніп, ағамды екеуі ұлды қызды болып сол ағам мен апамның манағы өскен қатар өскен үш қызы болды. Күләш, Гүлжан, Гүлбан. Сол үш қызды мен де енді күйеуге кеткенше сол үш қызды апам мен ағама бағысып көмектесім. Үшеуі менің айтқанымды тыңдайды, үшеуі шашын өріп беремін, мектепке сүйрейм. Мына Гүлжан сіңілімді ұрып алам дейсіз. Иә, ұрып алам арасында. Мектептегі бейбатпақ айтшы деп жылайтын еді. Сөйтіп-сөйтіп бұлар бәрі өсті. Жаңағы мына ағам мен жеңгем, ағам мен апам айтып отқандай бәрі өздерімен өздері қолдарында дипломдары бар, балалы шағалы, бәрі сондай жақсы. Міне енді сіздің бақыт мекеніне де келіп отырмыз. Осы өткен жылы осы Жүгенбаевтар әулеті мерейлі отбасы деген неге қатысты. Сонда да бәрін ішінде бәрінде бірге болдық. Енді бүткіл халыққа қалаулы, елге елеулі отбасы деп мен өзім иншалла соған қуанамын. Күләш деген әнеугін жаңағы мектептен бүткіл осы не бойынша Маңғыстау бойынша жаңа өрден алып келді. Астанадан. Білмеймін, білмеймін, атын да білмеймін, ұмытып қалдым. Президенттің атынан алды. Алматыдағы қарықылының докторы, профессор Гүлбану да орын алды. Гүлбану деген қызымды жаңа 5 жыл оқып, 25-ке келді тұрдың. Ай қызай, сенен күйеуі кет дедім мен. Сенің ол жаңағы оқуыңда түбі жетпей, оқи берерсің, күйеуі кетсең де, күйеуі кет дедім. Соның ол қызымды айтып, күйеуін жаңағы айтып содан іштей қорқып па едіңіз? Білім қуып кетеді, сондай ғой, отырып қалады деп. Аспирантураға түсті, онында бітірді, ғылым кандидат атағын алды. Бес немереңді айтшы, оқуға түскен алдында былай. Содан сөйтіп жаңағы соның ол қызда күйеуге кетіп ана құдаларымыз келіп орыс қолдау екен, бір жағын неміс па білмеймін, тобықтыдан абайдың ауылынан екен. Олармен де жақсы араласып, олар да жақсы адамдар екен. Орыс болған менде қазаққа беріксіз. Құдалардың ұл қыздың құдасы деп айырмаймын мен. Иә, айырмаймыз. Құдаларымыз бірдей тең. Иә. Содан құдалық атқа лайықты жоба мен құдалық жолмен құрметпен мәртебелерімізді сыйлап жаңағы алтын көпір мықты болсын, құдалардың арасында жорға жүрсін, құдағайлардың арасында дорба жүрсін деген ата анадан әуелі басталып мұғалім мен ұстаздарға жалғасады. Содан кейін қоғамдық орында атсалысады. Сөйтіп-сөйтіп белде-белде тәлім тәрбие жүре береді өмір бойы. Қандай талап қойдыңыз балаларыңызға? Балаларға жаңағыдай талап, жақсы тәрбие алу, оқу, білім алып, оны жаңағы лайықты орын, жел тізгін ұстап, болашақ Қазақстанның республикасының азаматы мен азаматшасына жауап беретін, болашағына жауап беретін азаматша болу. Иә. Сол енді тар бесіктен басталады.
бала жастан дейді ғой. Жаңа айтқан жең кішкентай садикке дейінгі балдарға жақсы әңгіме айту, жертегі айту, бесік жырын айту. Мысалы, соның барлығы тәрбие балдарға. Ал жоғарылаған сайын жаңағы өмір тәжірибесін көргеніңді, естігеніңді соның барын айтып отыру керек. Атана балаға айна дейді ғой. Баланы тәрбиелеуі керек, өзің бірінші сондай болу керек. Ата мен әжеме қарап отырып, мен қазір сіздер оқымағанбыз деп отырсыздар ғой, бірақ бір зиялы қауым өкілдері сияқтысыздар. Шынымен де атам да, әжем де көп кітап оқыған, жаңағыдай жаңалықтардан құр қалмайтын адамдар екеніңіз көрініп тұр. Негізінен мұның барлығы осы балаға бойына қанмен де сіңетін шығар, иә? Немереге бәріне қалыптасу керек қой. Немерелеріміздің де оқығанын жақсы көріп отырмыз. Биыл менің жаңағы төрт немерем оқуға түсті. Бесеу. Гүлбанымыздың да жаңағы ата-енесі деген өте тәуір адамдар. Тіпті біреу айтып еді, былтыр осыдан үш жыл бұрын мына көзіме операция жасатқан. Содан жаңағы құдағайым жаңағы мені жаңағы емдетті. Доғдыр айтады, мынау сенің үлкен қызың ба дейді. Жоқ, бұны құдағайым дедім мен. Япырмай бір тәуір адамдар екен дейді жаңағы. Ол құданы құдай қосады дейді ғой, өз аққа құдай жақ. Иә, содан мына үйдің қасында да бір екі құдағы, үш құдам бар. Біреуі әре керек тұрады, біреуі мына Гүлжанның ата-енесі. Сондай тәуір адамдар, біреуі мына Қуандығымның ата-енесі. Бір екі үш күн көрмесек сағынып отырамын. Әй, сендер келмедіңдер ғой, телефонмен сөйлесеміз жаңағы. Кеше көргендей болып отырамыз. Наурыз енді барлық басын қосатын мереке ғой, мейрам ғой. Наурызда бәрі келеді, бәрі келіп көрсет, бәрі де келеді. Жақсы, мына құдамның да үйін жаңағы құдамды көрмесем де құралайдан, әй құралай, бабаң мен мамаңның дені сау ма, жақсы ма, балдары қайда, аман ба деп сұрап отырамын жаңағы. Бұлар енді жаңағы теңгелі тұрады. Ең бастысы көңіл дейсіз ғой, иә? Көңіл, көңіл, көңілден су ішеді деген сол. Адамға ол алған берген ештеңе де болмайды. Бұл дүние талайлардан қалған, қарағым ау, талайлардан қалған. Бая мамам айтатын, қостау көлемен келіп едім, қос қызылтонмен келіп едім дейді. Байдың қызы екен, қос қызылтоны өсіңгі норка екен ғой. Соның бәрі далада қалды. Маған мынандай жаңа сұпылдақты әкелмең, маған сүт көйлек әкелдің дейтін еді. Әне ана үлкен кісінің әңгімесін көрдің бе? Бір данышпан айтыпты ғой, бақыттың кілті неде деп. Жауабын айтайын. Бақыттың кілті мынау әлемнің жақсылығын көріп оны қолдаумен бірге, қабылдаумен бірге қолындағы аз нәрседен айырылып қалмау депті. Сонда оның біраз астарлы сөздері бар, дәлелдемелері бар. Ұл қыздарыңызды айтқанда шынымен де марқайып, жаңағыдай енді айтады ғой, мақтанышпен ерекше жеткізіп жатсыздар. Бұның барлығы кезінде өздеріңізді берген тәрбиенің жемісі ғой. Әрбір ұлтымыздың ата әжесіне осындай сіздердікі сияқты көңіл берсін деймін. Әрбір отбасы осылай балаларын сіздер сияқты мақтанып, марқайып айтуға жеткізсін. Енді арамызда қыздарыңыз бар екен. Өзіңізге сөз кезегі. Бірінші, мына бәріңізді осы ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Енді осы Наурыз мерекесі біздің енді ұлттық осы нағыз құндылығымыздың бірі Наурыз мерекесі ғой. Сол мереке құтты болсын деймін. Елге жақсылығымен келсін, еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын. Менің әке-шешем нағыз біздің бақыт мекеніміз. Себебі жаңағы айтып жатырмын, әкем мен шешем айтып жатыр, бұлар өмірдің бала кезінде жетімдіктің жаңағы өмірдің қиындығын көрсе де қазір бақытын осы балаларынан тапқан кісілер. Себебі осы жаңа өмірге әкелген жаңағы бес қыз үш ұлын өмірде өз орнын табуға бұл кісілердің үлкен үлесі зор. Бізді осы кішкентай күнімізден бізді жақсы оқуға, жақсы тәрбие беруге, жақсы жаңағы өмірде өз орнын табуға осы кісілердің жаңағы арқасы. Себебі біз кішкентай күнімізден үй болуды да осы мен анамыздан үйрендік. Себебі анамыз бізге кішкентай күнімізден бірге жақсы оқумен бірге ісмерлікке, мына киіз үйдің жасауларын, ұлттық жаңағы біздің киімдерімізді қалай ою тігу керек, киіз басу керек, ақ басқырды қалай тоқу керек, алаша тоқу керек, ши орау керек дегенді осы шешеміз кішкентай күнімізден үйретті. Біз қазір бәріміз осындай қалада тұрған мен, қалада мандай жұмыс жасап жүргенмен бала кезімізде біз осы студент болғанша осы кісінің жаңағы бүткіл киіз үйдің жабдықтарын тіктік. Мына алдыңғы үш қыз жаңағы менен үлкен Күләш, мен одан кейінгі жаңа Алматыдағы Гүлбану деген. Осы үш қызды бізді осы әлі де осы киіз үйді жаздың кезінде тігуге бізді шақыратын еді.
Biz айтамыз ғой, келіндеріңдер бізді шақырмақшы, біз енді шаршадық дейміз ғой. Сонда айтады, "Жоқ, сіздер ол кішкентайымызда біздер білеміз ғой, қалай құру керек ол күйіз үйді, қалай жаңағы бас құрым байлау керек, оқты қалай шаршу керек" деген сияқты. Осы кісінің жаңағы үйреткені қазіргі біздің үй болуға, үй болуымызға үлкен септігін тигізіп отыр. Енді мен өзім қазір қалада тұрған менде, менде бір үлкен отбасымын. Сол өзіңізде келін алып немере сүйіп отырған. Үш ұл өмірге үш ұл әкелген едім. Сол үш ұлымыз үйленді. Бәрі де оқу орындарын бітіріп, қазір мұнай саласында, мына жаңағы екеуі мұнай саласында қызмет етеді. Екеуі жаңағы ішкі істер, біреуі ішкі істер бөлімінде қызмет етеді. Үшеуі де үйленді. Осы өзіміздің осы Маңғыстаудың кәдімгі ананың ақ сүтін емген, адал тәрбие алған үш келінді қолыма қондырды. Үшеуінен қазір 9 немере тәрбиелеп отырым. Мен де анам сияқты келіндерімді бірінші қолыма ұстап, біреуін үлкенін 4 жыл жарым ұстадым, екі келінді қатар алдым. Араларына бір 6-7 ай салып үлкен келім мен ортаншы келінімді екеуін бірге ұстадым. Себебі бұл бірге ұстаудың мен анамнан көргенім, бұл ең бірінші біздің жақын жоқты тану керек. Егер бөлек шығып кетсе, ол жақын жоқты танымайды. Ол жақын жоқ кімге келеді? Үлкен үйге қонақ көру керек. Қонақты көру керек. Үлкен үйге келеді. Сол үлкен үйге келгеннен кейін ожастардың үйіне кім барады? Қонақ бармайды ғой. Барса өз қатары баруы мүмкін. Ағайын туғанның бары үлкен үйге келеді. Үлкен үйге келген қонақты олар қалай күту керек? Оны мен үйретем. Сосын және ол қонақты қалай тану керек? Ол кім? Бізге ол құда бола ма, ағайын бола ма, жақын жоқ бола ма, соның бәрін тану керек. Соны қалай сыйлауды үйрету керек? Оны мен бәрін анамнан көргеннен кейін келіндерді әдейі бөлек шығармай ұстадым. Бірге екеуі бірінің баласын бірі тәрбиеледі, бірінің біріне бірі көмектесті, бірі жұмысқа кеткенде бірінің баласын емізді. Қиын болған жоқ па? Қиын болған жоқ. Себебі ол ененің ең бірінші мына келінді, келіннің жақсы болуы енеден деп өзім ойлаймын. Егер ене сол келінді өзінің бауырына тартып, жаңағы білмей жатса оған ұрыспау керек, жайлап айтып түсіндіру керек. Ол себебі ол деген бөтен, ол бөтен елге келді ғой, бөтен үйге келді. Ол үйдің тәрбиесі бөлек, ішкен тамағы бөлек. Ол үйдің жаңағы өзіндік заңдылықтары болады, заңдылықтары болады. Соның бәрін жайлап-жайлап үйрену үшін сен келінге ұрыспау керек. Келінге ұрыспай, жақсы жайлап отырып, айтып түсіндіріп, тәрбиелесең, ол келін еш уақытта ешқайда қашпайды. Мен өзімнің мына үйімнен көрген тәрбиемді, осы тәжірибемді сол қазір өз отбасымда ұстаудамын. Екі келіннің өзара бір-бірімен ренжісіп қалатын сәттер болмады ма? Жоқ. Мен мына еш уақытта олар бір-бірімен ренжіскен жоқ. Себебі мен осындай шайдың басында отырғанда бәріміз отбасы болып шай ішіп отырамыз. Жаңағы балаларым отырады, келін отырады, атасы отырады. Сол кезде мен айтамын, еш уақытта бір-бірімізді ренжіспеңдер. Себебі сіздер бір үйдің үш қыз сияқтысыңдар. Бір-біріңмен ренжіссеңдер, мына жерде кек қалып қойса, ол деген еш уақытта ұмытылмайды. Себебі жаңағы мына үш ұл бір әке бір әке шешеден туды ғой. Ағайынның бұл үш ұлдың арасында еш уақытта еш нәрсе жаңағы сенікі менікі болмау керек. Мысалы енді ақша жағынан машина, мысалы бір бірінің машинасын айдап кетеді, бір бірінің жаңағы ақша алып атады, бір біріне көмектесіп атады. Сол кезде мына келіндерге айтамын, сіздер еш уақытта араласпаңдар. Сіздер себебі сіздер де бала өсіріп отырсыңдар. Ертең сіздер де сол балдарыңызға сондай болған жақсы көресіздер. Солай ғой, тумаластың балдары бір біріне бауыр болып, бір біріне көмектессе, сен де ертең балаң өскенде соны күтесің балаңнан. Ұяда не көрсең ұшқанда жаңа соны ілесің дейді. Атаңа не істесең алдыңа сол келеді дейді. Сондықтан мен айтамын, ата-енені қалай бағу керек, қалай тәрбие жаңағы ата-енені қалай сыйлау керек, соның бәрін мен өзім мына әке-шешемнен көргенімді қазір отбасымда пайдаланып отырмын. Еш уақытта келін жаман деген сөзге мен қосылмаймын. Өйткені енді маған сондай келін тап болды ма, сондай бір жақсы ата енеде барған жеріне де байланысты деп жатады ғой. Иә, ол қалай тәрбиелеп жатасың, қалай тәрбиелеп аласың соған. Келін деген жас бала, жас шыбық сияқты деп өзім ойлаймын. Жас шыбықты қалай майысып өссе сол қарай майысады ғой. Мысалы жасталды егесің, ол сен түзу қылып байлап қоймасаң, ол қисайып өсуі мүмкін желдің ыңғайына қарай. Жел қай жақтан соқса, сол жақтан қисайуы мүмкін. Ал жас баланда келін болып түскеннен кейін сен өзің жақсы қылып, түзу қылып тәрбиелесең, ол келін еш уақытта
ешқайда қашпайды. Жаман адам болмайды, жаман атене болмайды, жаман әкесше болмайды деген өзім ойлаймын. Жалпы енді айтып жатсыз, оң жаңа отбасында тәрбиені көптеу айтасыз сіз. Дегенмен үкіметтің де жұмысындасыз ғой. Барлығын қалай алып үлгеріп жүрсіз осы уақытқа дейін? Енді біз осы өмір бойы үкіметтің қызметінде келе жатырмыз. Өзіміз сол жас болған кездерде балаларымызды енді балабақшаға, мектепке соның бәріне үлгердік қой. Үйдегі жаңа азаматымыздың тамағын пісіріп, кірін жууды, оның қонағын күтуді де біз үлгердік. Енді қазір мен өзім келін жаңағы де келінім бар ғой, енді қазір маған қазір рахатта жұмысқа барам, алдымда тамағым дайын тұрады. Кешке келем, енді Аллаға шүкір тамағым дайын тұрады. Келем, тамағымды ішем, немерелерімді ұстайым, көмектесем, қалған үйдің шаруасына өзі айналысады. Мен оған еш уақытта басымды ауыртпаймын. Өйткені ол мен кіші келінді, енді кіші балам үйленіп, мына ортаншы келінді бөлек шыққаннан кейін кіші балам мен келініме айттым. Мына үйде, мына ішіндегі дүние мүлікте бәрі сіздердікі. Мен солай олардыға өздеріне жауапкершілікті беріп тастадым да. Артып қойдыңыз. Себебі бала келін уже ол біреудің заты деп қарамайды. Ол менің меншігімдегі затым, мынау менің затым, менің үйім деп сол үйге қалай да болса жақсы болуды, сол үйде таза болуына өз мүлкіндей, өзіндей сезінеді. Мен өзімнің енді солай өзімді неттім, енді қатты бір қартайып жатқан ештеңем жоқ, бірақ сонда да сол бала келініме солай нені бердім, бірақ үйдің қаржысы, анау мынау нәрсені бәрін өзіміз шешеміз. Оларға ол жөнінен билік берілген жоқпыз. Енді қалған мәселені үйдің мына дүние мүлік таза ұстау бәрі сол кісілердің мойнында деп. Керемет, керемет. Шынымен де теледидардың ар жағынан көріп отырған жас енелер болса, келіндер болса бір үлгі тұтарлық әңгіме айттыңыз деп ойлаймын. Өте біраз енді құпияларыңызбен бөлісіп жатырсыз ғой. Келген Наурыз мерекесі, Амал мерекесі құтты болсын. Я мен осы үйдің ұлдарынан үлкенімін. Алдымда 3 апам болды. Сосын жаңа әкемнің қарындасы апам, мен 4 апам болды. Енді біздер үлкен сәл есімізде, біз кішкентай кезімізде енді бейбат апамыз тұрмысқа шығып кетті. Айтыр, құдалыққа барған есімде айтыр. Машинаның үстінде мініп барған. Одан кейінгі 3 апамыз енді білеміз. Енді біз әкешімізің арқасы деп ойлаймыз, бәрілік осы біздің мерейлі отбасы болып атқанымыз. Осы әкеңізден қандай тәлім тәрбие үлгі алдыңыз? Мінезінде ұқсастық бар ма? Мен кейде өзім ойлаймын, енді қызметте жүргеннен кейін кейбір нелерім, мінездерім келеді әкеме. Енді бала болсақ та кезінде байқадық, көрдік, сол мінезіміз келеді. Кейбір адамдарды айтып жатады, кімнің баласысың дегенде әкеміздің атын айтсақ, әкеңе ұқсаған екенсің деп. Енді сіздердің кішкентайлар кездеріңізде қалай енді? Айтады ғой, бала ұрыс естімей, таяқ жемей өспейді деп. Енді жаңа әкешіміз айтып отыр, біздер ондай қатты тентек бала болған жоқпыз. Әкешімізден ұрыс естейтін, таяқ жейтіндей айтқандарын орындадық. Әкеміз көбіне далада жүрді, сапқоздың жұмысында жүрді. Біз айтқан орындадық. Енді анда-санда анамыздан шапалақ жедік, жеген жоқ біз деп айтпаймыз. Мен бір баланың маңдайына сипаған жоқ. Әкемізден көп ол бол. Құрғаным жоқ. Көп ондай. Мына жолдасым айтады. Сен ұра берсең, қасындасың ғой, сеп қоясың. Мен енді айтып жүрейін. Біздің мына осы мына әкеміз бар ғой. Мына осы уақытқа қазір 52 демін. Бізге тәйт, мына ісің сенің дұрыс емес, мынау не істегенің деп айтып көрмеген адам. Қай баласына да. Сосын мына қуандықты айтайын деп отқаным, үш қыздан кейін дүниеге келген қуандық қой енді. Қуандықты осы атына сай өзі қуандық бәріміз. Үш қыздан кейін өмірге келді, ол келді деп. Тентек болған жоқ, қыз баланың арасында өскеннен кейін еш уақытта бұларда тентектік болмайды. Себебі енді алдыңғы жағы қыз ғой. Біздің біз оларға тәрбие беріп отырамыз. Былай істеме, былай нетпе деген сияқты. Таласып қарайтын бедіңіздер бағып? Бағысамыз, біздер күні-түні бағамыз. Қолымыздан түсірмейміз баяғы үш қыз алдында болғаннан кейін қуандықты. Жаңағы аяғын жерге тегізбейміз. Ешкі сауып сүт береміз.
ана басқа сүтті беруге болмайды деп. Жаңа қылаш екеуміз ешкі сауып сүт береміз қуандықты. Содан жаңағы бұлардың бір тентек болып, жаңа балдармен төбелесіп, не бір ғұндайын еш уақытта мына үш інімнен көрген жоқпын. Осы уақытқа дейін бізге апа мынауың дұрыс емес, апа мынау не істегенің деген сөзді айтып көрген жоқ. Біз кез келген уақытта телефон соғамыз. Бізге машина керек, я болмаса бізді ан жаққа апар, жаңағы деп жұмыс тапсырамыз, соны айтқаны болады. Жақсы дейді. Бір ауыз сөз осындай. Басқа ондай жаңағы Аллаға шүкір дейді. Інісі бардың тынысы бар дейсіз. Бардың тынысы бар дейді. Бір-бірімізге мына көмектесуден мына балаларымызды жаңағы әкешім айтатын еді. Туған туыс табылмайды. Бір-біріңнен еш уақытта ештеңені аямаң. Бір-біріңнің айтқандарын тыңдаңдар. Туған туыс әке шешең мына жаңағы ең жақын адамдарың осылар. Осы кісілердің көңілін еш уақытта қалдырмаң деген сөзді құлағымызға құйған. Інілерім де осы содай ішінім. Осы қуандығым менің. Осы енді жаңа ер баланың үлкенінде отырмыз ғой, алдында апалары болды. Қазір осы мына балдардың бәрінде мына әке шешесінде қамқорлыққа сырттай алып жүреді осы балам. Бірдеме болса, әй қуандық қайтшы. Қуандық сүйтші, қуандықтан мәшін сұрашы дейді. Ана апа екі қарындасы бар, олар да бір жаққа баратын болса, қуандықтан мәшін сұрайды. Ол қуандықтың оны бір сол менің басқарып тұрған құсап. Сол қуандық қазіргі енді. Жалпы ағамыз өзіңіз жаңа айтып жатсыз ғой, үш қыздан кейін керісінше еркелеу болып өскен жоқсыз ба? Еркелеу болып өскен жоқ. Еркелеу болып өскен жоқ. Сосын бұның жаңағы келіншегі бар. Ода бір жаңа бірден болса, қайнеден әкеші ай, қайне қайтшы, ананы әкесін, мынаны әкесін дейміз, ол бар ма жоқ па, онымен қабарымыз жоқ жаңа. Сондай бір балдар бар, бұлар менің балдарым мақтамай ақ қояйын, бұларды. Мен өзім ойлаймын, бұл жаңағы мына адамның деген бір ол әкешінің ар жағында тұқымына байланысты деп ойлаймын. Енді әкеміздің біздің еш уақытта ешкімнің көңілін қалдырмаған кісі. Жұмыста болсын, қызметте болсын, ағайын туған болсын. Біздің мына Сенек ауылында тұрған кезде, оқушы кезімізде бүткіл мына Аққұдық қыр деген жерлерде Малауылдағы байбоздар біздің ұруластарымыз. Туғанымыз емес, былай ұруластарымыздың бәрі біздің үйге келетін. Ешкімнің көңілін қалдырмайды, шешем солардың тамағын пісіріп береді, үйге қонады. Адам дейді, жақсылық жасасаң да, жамандық жасасаң да, Құдай өзі жаңа көріп тұр төбеңде дейтін еді. Төбеңде Құдай төніп тұр дейтін еді. Жақсылық жасасаң да өзіңе, жамандық жасасаң да өзіңе айналып келеді. Біз ол бір жақсы болайын деген істегеніміз жоқ, өзіміздің тәрбиеміз де оны бір. Сол кісіні сыйлау, сол үйге келген бала болсын, шаға болсын сыйлап, сөйтіп кеттік қой көмірден енді. Бір ұрпақтан атасы отыр, баласы отыр, немересі отыр екен, ендеше немерелеріңізге сөз берейік. Ассалаумағалейкум. Сіздерге, қазақ жұртына, әуелі сөздің басы бисмилла. Мына келген наурыз мерекесі құтты болсын, ырыс берекесімен келсін. Осы жыл берекелі рахымды болсын. Әуелі Құдайдан осы күнге жеткізген Аллаға шексіз шүкіршілік айтамыз, мақтау айтамыз енді. Енді мен жаңа үлкен немересімін, үлкен баласының, үлкені қыз, менен екінші ұл баламын. Енді ата-әжелерім маған енді үміт артады. Енді сырт бейнеміз, мінезіміз ұқсас, жуаспыз, көп сөйлемейміз мысалы. Жуастық та бар. Әкемде бір ұрық көрген жоқ, менде шапалақ бір ұрмайды деп айтты. Ода жуас болса қазір пайдаланып кетеді деп айтып жатады. Ұрық көрген жоқ. Айтып қоясыз. Ақылды жуассыз ба? Орнымен жуас, ақылды. Демекші, кейде енді бала болғасын тентектік жасайды, тыңдамай қалады, ұмытып кетеді. Сол кезде мамасы айтады маған, шешесі. Ұрмайсың баланы дейді. Айтам, ол ұрғаннан түсінетін бала айтқанға да түсінеді деп. Әкеміз өзіміз ұрмағасын, мен де бала ұрмаймын. Қол көтере алмайсыз, иә? Сөзбен айтамыз, ондай жаңа айтқан ар жағынан қаннан келеді демекші. Ондай бала шағамыз, ондай бәрімізде де ондай қатты не жоқ, тентектік жоқ. Ұрыспай, ұрмай-ақ тәрбиелеп алуға болады дейсіз ғой, бала? Ұрыспай-ақ, ұрмай-ақ тәрбиелеп жатырмыз. 19-ға толып, әскерге бару керек болды. Әскерге барып, банкоматта жүрген кезде Қазақстанда номер 1-ші мемлекеттік күзет қызметін алып, ана мемлекеттік күзет қызметі бұрынғы республикалық ұлан бойы 1.80-ден асқан балдарды алады екен сол. Отан алдындағы отан алдындағы борышын өтеп келдім, иә, 2017-2018 жылдар. Содан кейін келіп бір жыл жұмыс жасап, тағы да жоғары оқуға түстім. Әскерден қашпау керек, әскерден ода бір алдында тұрған ер бала міндетті ғой мысалы. Оқу керек, оқу келгеннен кейін әскер келсе әскерден өту керек, енді үйлену керек деген сияқты жұмыс жасап.
тәрбие беру керек. Үйленетін ойыңыз бар ғой енді. Жақын арада. Жасымыз келіп қалды, үйлену керек, Құдай қаласа. Ашым әлі оқу-оқу деп жатыр ғой. Шеше, мен айтқандай далада ер адам жүреді. Сонда үйленгендер міне қыз бала болсын, ұл бала болсын, сондай болып өседі. Мына қазағымызға ең ішінде керегі осы. Сондай болса бәрі де жаман болмайды. Осындай атасын, енесін сыйласа, қыздар, балдар бұрынғы шешесін сыйласа, жаңағыдай тәртіпті болса, бір-бірімен ұрыспаса, сондай болса сыйластықты болады, ағайынға да, тумаға да, әр жерге де жағады. Сіздерге мың алғыс. Осындай ұлыстың ұлы күні мейрамында біздің студиямызға келіп әсерлі әңгімелеріңізбен бөліскендеріңізге мың алғыс. Осындай ата-әжелеріміз барда ұрпағы көгере береді, өсіп өне береді. Қымбат телекөрермен, осымен біздің хабарымыз тәмам. Сіз де өз отбасыңыздың бақыт мекеніне айналыңыз.